Қазақ халқының мәдениеті ғасырлар тереңінен сыр шертетін бай мұра. Бұл мұраның айрықша бөлігі халық музыкалық аспаптары. Ұлттық аспаптардың әрқайсысы жүректен шыққан әуен мен ғасырлардан жеткен шежіре. Домбыра ұлттың үні. Оның шанағынан шыққан күй халықтың жанайғайы, қуанышы мен мұңы. Қобыз көне түркі заманынан жеткен қасиетті аспап. Ол жыраулардың сенімді серігі болған. Саз сырнайдың үні табиғатпен үндескен, көне өркениеттің тынысы. Ал жетіген мен шертер терең философиялық мағынаға ие, халқымыздың рухани әлемін бейнелейді. Ұрмалы аспаптар, батырлардың жорықтарындағы үн, елдік пен ерліктің белгісі. Қазақ халқының музыкалық аспаптары бұл жай ғана дыбыс көзі емес, бұл тарих, бұл рухани мұра.